Талғар Исмаилов атындағы кәсіптік колледж. Психология пән оқытушысы Құлахметова Назакат Ахматбековна. Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі тақырыбымыз дәрігердің кәсіби мәдениеті мен әдебі. Бүгінгі сабақтың жоспары, кіріспе бөлім, негізгі бөлім, дәрігердің негізгі міндеттері, дәрігердің біліктілігі мен қабілеттілігі әдебі, дәрігердің медициналық мінезі, дәрігердің науқас пен дұрыс қарым-қатынас орнатуы, дәрігерге қойылатын талаптар, қазіргі дәрігердің көрінісі, пайдаланған әдебиеттер. Медицина патшасы айтқандай, Ибн Сина атамыз айтқандай, дәрігер бүркіт көзді, жылан мінезді, арыстан жүректі болуға міндетті. Этика – адамгершілік, мораль мен құлықтылық туралы ғылым. Медицина қызметкерлерден сезімталдық, ықыластылық, қайрымдылық, ақпейілділік, мейірімділік, қамқоршылық және жоғары кәсіби мәдениеттілік сияқты адамгершілік қасиеттер талап етіледі. Кәсіби мәдениет – науқас пен дәрігердің, медицина қызметкерлердің өзара қарым-қатынастарында кәсіби және рухани құндылықтарын дұрыс пайдалана білуі. Медицина қызметкерлерінің міндеттері – медициналық қызмет көрсету, азаматтардың денсаулығын нығайтуға және аурудың алдын алуға үлес қосу. Шұғыл жағдайда тұрғындарға жедел медициналық жәрдем көрсету. Халық арасында медициналық біліктілікті және салауатты өмір салтын насихаттау. Кәсіби этика талаптарын дәрігерлік құпияны сақтау, ауру жайында азаматтардың жеке қарым-қатынасы және жануарлық тіршілігі туралы мәліметтерді таратпау. Кәсіби деңгейін үнемі жетілдіріп отыру. Науқаспен қарым-қатынас жасау ережелерін сақтау. Науқасқа көбірек көңіл бөлу, оны сабырландыра білуі, тәртіпті сақтаудың, дәрілерді үнемі қабылдаудың қажеттілігін ұғындыра білуі, жағдайын жақсартуының мүмкіндігін сендіру, кейбір науқастарға нақты диагнозын дұрыс психологиялық күйзеліске түсірмей айта білу. Дәрігердің кәсіби мәдениеті мен әдебінің медициналық практикадағы маңызы. Науқастың вербальдық және вербальді емес белгілеріне зейінді назар аудары отырып, пайдалы клиникалық ақпаратты алуға. Эффективті диагностика жүргізуге, науқастың ем қабылдауды белсенділігін арттыруға, науқасты адекватты медициналық ақпарат беруге, науқастың жеке психоматикалық потенциалын жоғартылуға, науқастың ауруға қатынасын анықтауға, науқастың емделуге оң көзқарасын қалыптастыруға көмектеседі. Дәрігердің негізгі міндеті – ол ауру адамды науқасынан айырықтыру, оның қал жағдайын жақсарту, аурудан сақтап, оның алдын алу жақтарымен шұғылдана болып табылады. Міне осы міндеттерін орындау барысында дәрігер мен ауру адамның арасында күрделі қарым-қатынас туады. Осы қарым-қатынастың дұрыс өзекке түсуі үшін дәрігер бойында көптеген жақсы қасиеттердің болуы өте қажет. Бұл қасиеттердің барын бір сөзбен сипаттасақ, жақсы дәрігерде маманына сәйкес медициналық мінез қалыптасуы керек. Медициналық мінез деген не? Ол қандай қасиеттерден тұрмасын, дәрігердің бойындағы тұрақты қасиет болуы қажет. Әрине, мамандық білімін жетілдіру қай салада болмасын, керекті жайт. Бірақ дәрігерлік қызметте оның маңызы ерекше. Өйткені біріншіден сіз мамандығыңыз адамның денсаулығын және өмірімен тікелей байланысты. Ал бұл өмірде олардан артатын байлығы жоқ екені белгілі. Екіншіден басқа салаларда медицинада болатын өзгерістер мен жаңалықтар жоғарыда айтылғандай жиі болып тұрады.
Сондықтан өз қызметінің жоғары шынына жетемін деген үміті бар, әр дәрігердің өзінің мамандығы бойынша жарыққа шыққан жаңа әдебиет сөздерінің жақсылап оқып, өз саласында болып жатқан емдеу немесе диагностика жаңалықтарын өзінің күнделікті тәжірибесіне кеңінен қолданып отыруы керек. Медицинада әрбір ауру адам өзінше бір жұмбақ. Мына медицина ғылымы мен тәжірибеңіздің ең соңғы жетістіктерден қолданып, жақсы нәтижелерге жетуге көп көмегін тигізеді. Коммуникативті потенциал. Бұл екі адамның немесе жеке бір адамның қарым-қатынасын анықтайды. Оған мұналарыны жатқызуға болады. Дәрігердің шығармашылық ойлауы, сөйлеу мәдениеті, жестер мен қимыл әрекеттері, көңіл көйі тағы басқалар жатады. Дәрігердің коммуникативті мәдениеттілігі ол да коммуникативті компоненттілікті сияқты. Оның негізгі құрамына дәрігердің сөйлесе білуі мәнері кіреді. Осы коммуникативті мәдениеттілік дамуына ұлт мәдениеті, білім, қарым-қатынас, яғни қолданып жүрген мәдени халықтық сөздер, науқастың сөздерін қабылдай алу процестері жатады. Дәрігердің пациентпен және оның туыстарымен қарым-қатынасын қарастырсақ, дәрігер науқасты ең алдымен жылы, шырайлы жүзбен қолдануы тиіс. Науқасқа дәрі-дәрмек жазып бермес бұрын, науқастың бұл препараттарға деген қарсы әсері бар ма жоқ па екенін білу қажет. Одан әрі процедуралық емдеу үшін жүргізуге болады. Информативті дәрігер науқасқа не керек екендігін, немесе не істеу керек екендігін ғана үйретеді. Ол бұл жерде психолог ролінде болады. Ал пациент ол дәрігердің ойсыз еш нәрсе қабылдай алмайды. Интерперсептивті дәрігер науқасқа консультация беріп көмектеседі. Ал науқас шешімді өзі қабылдайды. Дәрігерге келген науқас өзінің жан дүниесіндегі аурудың бәрін сыртқа шығарып, өзін ем іздеп келеді. Ал дәрігер сол науқастың барлық ауыртпалығын өзі сезініп, оған көмек беруге тырысады. Қазіргі дәрігердің көрінісі қандай болу керек? Антон Павлов Чехов былай деп жазған екен. Дәрігердің ақыл ойы ашық. Адамгершілік жағынан таза, физикалық жағынан ұқыпты болу керек. Осы тура айтылған ұғымды ашып қарасақ, дәрігердің білімі, тәжірибесі мен жоғары сапалы қызметіне диантологиялық қырағылық, сақтық қатарлас болу қажет. Ауру адамға көмектесуді аурудың аяғы құтты болатынына сендіру, негізіндегі әңгімелерді, прогностикалық қортындылар мен кеңес беруді сөз арқылы ауру адамға зиян келтірмеу үшін өте сақ болу керек. Дәрігерлік практика дәрігерге медико-психологиялық баға беруді көп мәлімет береді. Медициналық мінезді сипаттайтын келесі бір қасиет ол дәрігердің мамандық білімінің деңгейінің көрсеткісі. Жақсы дәрігер құрметіне жету үшін сіз өз мамандығыңыздың сырларын толық түсінуіңізді көздеуіңіз керек. Ол үшін өзінің мамандық біліміңізді, сауаттылығыңызды, жалпы біліміңізді толықты түрде толықтатып, жетілдіріп отыруыңыз өте қажет. Бұл сізге өзіңізді емделіп жүрген ауру адамдарға сол жұмбақтың дұрыс шешімін табу үшін көп оқып, көп білу керек. Дәрігердің кәсіби қызметі ауру адаммен байланысты. Оның ерекше қиындығы тек тірі ағзаның құрайтын биологиялық жүйенің ерекшеліктерін ғана байланысты емес. Сонымен қатар ең басты қоғамдық байланыстың әр түрлі болуы мен арнайы адамның индивидуалдығы, қайталанбас психологиялық көрінісін құрайтын тәуелділікке байланысты. Іс-әрекет қоғамдық тарихи категория. Шынында да қалаған жеке іс-әрекет қоғам қызметіне тығыз байланысты тұлға адамдармен қарым-қатынаста болады. Назарларыңызға рахмет. Сонымен бүгінгі сабағымыз қорытындысына жетті.